Қайырлы күн баршаларыңызға. Бөктілік сынақ, яғни квалт тестте келіп жүрген есептерден бізде енді мына экспресс курсына геометрия бөлімі бойынша сабақ дайындап жатқан мен едім. Енді осы жерден сіздерге мысал ретінде бір есепті көрсете кетейін. Мысалы мынандай бір есеп беріліпті. Кеңістіктегі, яғни жазықтықтың теңдеуі қысқасы. Яғни бізге ABCD, D ABC пирамидасының ABCD төбелерінің координаталары берілген. Енді Асы арқылы өтетін дейді, асы қыры арқылы өтетін, және бұды қырына параллел болатұғын жазықтықтың теңдеуін жазуымыз керек екен. Енді кішкене көз алдымызға келтіруші мен бір сызбасын дайындап жүрем жерге. Мысалы мынандай, Д, А, Б, С деген пирамидамыз міне осы. Енді осы пирамиданың мынау асы қыры арқылы өтетін дейді. Және мына БД қырына параллел болатын дейді. Демек, мына жерде қандай да бір түзу бар болу керек деген сөз. Осы жазықтыққа жатады оны, және ол БД-ға параллел болатын дейді. Осында бір жазықтық түсу керек бізге. Енді осы жазықтықтың жалпы теңдеуін жазып бер депті. Жалпы жазықтықтың теңдеуі дегеніміз бізде қандай ұғым еді? Ол бізге AX қосылған BY қосылған CZ қосамызды тең 0 деген жалпы түрде осы болады. Та, бұл жердегі мында тұрған ABC дегеніміз нормал вектордың координатасы болады. Ал нормал вектор дегеніміз сол жазықтыққа перпендикуляр болатұғын қандай да бір вектор ол. ABC. Та, енді біз ондай болса, мына жерден AC қыры арқылы өтетін болса, және BD-ға параллел болатын болса. Демек, бұл жерде бізде асы менен бұды бізде айқасқан түзулер ретінде біз нормал векторымыз осының екеуіне де перпендикуляр болу керек. Ма, N векторы нормал вектор осы екеуіне де перпендикуляр болу. Так, сонымен онда болса, осы N векторы менен бізде асы векторы және бұды векторлары бізде перпендикуляр болу керек деген сөз. Дальше алдыменен біз AS векторының координатасын анықтап алайық. Так, AS векторы бізде -1, -3, 0 болады екен. Так, және бізде соған сәйкес BD векторы да керек қой, қазір бізде BD векторын да анықтай салайық. Так, BD векторы бізде так, 3 пен 4, так, ол жерден 1, -2, 3 болады екен. Так, енді осы жерден біз ары қарай жаңағы N векторын жерге жазып алайын. Нормал векторымыз N вектор бұл A, B, S. Мынағанда дәл сондай. N векторымыз A, B, S. Енді осылардың скалярлық көбейтіндісі бұлар перпендикуляр болатын болса, демек 90 градус, сондай болса скалярлық көбейтіндісі бізде 0-ге тең болу керек. Ондай болса мен жерде A, S векторы мен N векторының скалярлық көбейтіндісі минус A, минус 3, B, жерде 0. Тең 0 болу керек. Дәл сол сияқты мына жерде BD векторы менен N векторының скалярлық көбейтіндісі A -2. Так, A -2B қосамыз 3C, бұл бізде болуы керек 0-ге. Так, сонымен біз алайық мына жерде мынаны бірінші теңдеу деп алайын, мынаны екінші теңдеу деп алайын. Сөйтіп алып кеп мен осы бірінші екінші теңдеуді бір-біріне фокус еткізіп қосып жіберейін. Бірге қосатын болсам 2-ні. Сонда менде мынаның астына жазсайын, мен мына жақтағыны алып келіп. A минус 2B плюс 3 С тең 0 болып тұрды ғой да? Бұл екеуін қосып жіберсек, A мен A кетіп қалады да, мына жерде минус 5B қосамыз 3 С тең 0 болады. Так, осы жерден 5B-ні былай қарай өткізіп жібердім деп ойлаңыздар. Сонда менде 3 С тең болады 5B-ға. Жалпы теңдік орындалу үшін бұл жерде менде қандай нәрсе орындалу керек? Мына жерде С менде 5 болу керек та, оны бұл Б 3 болу керек. Сонда 3, 5, 15 болып бұл теңдік орындалады. Бұдан шығады менде Б тең 3, С тең 5. Так, 3 пен 5-ті жаңа АБС қай жерде бар болды бізде? А, мына жерде бар екен ғой. 3-ші де мына жерде бар екен. Осы жердегі орнына қоямыз. Сонда менде А минус 2Б дегеніміз 6. Қосамыз 3 С дегеніміз 15. Мыналардың бәрін қосқанда бізде 0 болу керек. Демек, бұдан менде шығады А минус 9 болып шықты. Ағамыз минус 9 болып шықты. Енді бізде жалпы жоғарыда ең бастапты жаздық. Жазықтықтың теңдеуі жалпы мына түрде болады дейді қой. Осыған енді біз А, Б, С-ны тауып алдық. Соны қояйық. Так,
минус 9x, и b дегеніміз 3, қосылған 3 егірік, с дегеніміз 5, қосамыз 5z, қосылған d тең 0. Енді бізге табу керек, тек қана d-ны. D-ны тапсақ болды, сосын арғарай бізде барлығы анықталады. Енді d-ны табу үшін біз не істейміз? Мынаның бойында, осы жазықтықтың бойында кез келген бір нүктені тауып алуымыз керек, и соның координатасын орнына қоямыз. Яғни бізде мысалы А нүктесі немесе С нүктесі. Кез келген екі нүктенің де бізде координатасы бар. Соның біреуінің координатасын алып орнына қоясаңыз. Мысалы А нүктесінің координатасын қояйық. А нүктесінің координатасы бізде, так, мына жерде, міне мынау 2 минус 3 минус 1 екен орнына қояғанда. Минус 9 көбейтілген 2 қосамыз 3 көбейтілген минус 3 дегеніміз мен жерде минус 9 болады. Так, мына жерде мынау минус 1, мынау минус 5 болып кетеді. Қосылған да тең 0 болу керек. Так, сонымен менде не шығады бұл жерден? Минус 18, так, минус 14, сөйтіп қосамыз да тең 0. Значит, менде да тең болады, минус, так, минус емес, плюс болады, 32 болады. Сонымен жалпы жазықтық бізде онда қандай түрде жазылады? 9, минус 9, x, қосамыз 3, y, қосылған 5, z, қосылған 32, тең 0 түрінде болады еген. Так, енді қарайық. Бақберген өтірік айтып қойған жоқ па? Ол үшін мына жерге сіздерге. Так, мынау бізде жаңағы берілген нүктелері бойынша, мен бұның координаталары бойынша мінекі өздеріңіз көріп отырғандарыңызды, мына жаққа мен бұл нүктелерді салып шыққам. Не болады екен? Сөйсем, бұл пирамидамыз енді масқара бір пирамида болды. Несі масқара? Мынандай бір пирамида екен. Мынаның енді жалпы пирамидамыз, жалпы жазықтық, яғни үшбұрыш түріне қатты ұқсайды, пирамидадан гөрі үшбұрышқа жақынырақ. Тек қана айырмашылық, мына жерде, мына бір жерде өздеріңіз көріп отырғандай, осы А нүктесі кішкене ғана анау А-дының бойында болмай қалған, С-дының бойында болмай қалған. Бар айырмашылығы сол екен. Енді ары қарай осының жаңағы жазықтығын жүргізіп көріп жіберейік. Екен ол жазықтығымыз міне мынау. Енді бұл жазықтық жаңа міне мынау BD-ға параллел тұр міне екен, өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай. И және айтқандай AS-дан өтіп тұр. Мына жерде AS-дан өтіп тұр. Сонымен бізге берілген нұсқа бойынша бұл жерден С жауабы дұрыс болады. Назарларыңызға рахмет.